Енді 100 мың теңге пара берген адам 2 миллион теңге айыппұл төлейді. Осыған дейін 1 миллион теңге болатын. Яғни жемқорлыққа қатысты салынатын айыппұл 2 есе өсті. Бірақ бұл заң 50 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі параға ғана қатысты. Ал жалпы жемқорлыққа байланысты жаза одан да күшейтілді. Яғни бұрын ең көбі 5 жылға бас бостандығынан айырылса, енді 7 жылға дейін. Және мұндай қылмыс автоматты түрде ауыр қылмыстар санатына ауысты. Яғни мерзімінен бұрын босатылу жазасын қауіпсіз колонияда өтеу деген енді болмайды.